Менің ең хит кітаптарымның бірі бұл Шерхан Мұртазаның 2021 жылы шығарған Ай мен Айша деген кітабы. Бұл жерде ашаршылық жылдарында дүниеге келген Отан соғысының тауқыметін бастан өткеріп, және де репрессия жылдарында әкесінен айырылып қалған бала жайлы айтылған. Және де оның анасы Айша. Айша өзінің баласына өшпестей үміт сыйлап қолдаған жалғыз жан. Жалпы осындай өте қызықты әсерлі кітап. Мұқағали Сүлейменұлы Мақтаев 9 ақпан 1931 жылы Алматы облысы Райымбек ауданында дүниеге келген. Мұқағалидың шын есімі Мұхаммедқали болған. Ол қазақтың лирикалық ақыны. Мұқағали Мақтаев өз заманында мәртебесі жоғары болмаса да, кейінгілер үшін мәртебесі жоғары ақиық ақын. Мұқағали Мақтаевтың мен жыр толғауларын көп оқимын. Оның бірі «Ана сен бақыттысың». Ана сен бақыттысың, ана сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадым. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын, өлмеймін, мен өзіңде асылдандың. Таусылып, өз-өзіңмен шашылмағын, байырға берекеңді қашырмағын.